Қазақ тілі қазақ жерін мекен етіп отырған барша халықтың басын біріктіретін, жанын жақындастыратын татулық тіліне айналуы тиіс. Мемлекет басшысы тіліміздің мұндай мәртебеге жету үшін қазақ қазақпен қазақша сөйлесін деп талап қойған еді. Қоғамның да, халық қалауларының да бүгінгі пікірі осыған саяды. Украиндықтар мен орыстардың Қазақстанда тұратын 800 мыңнан астамы қазақ тілін меңгерген. Ал енді түріктектес халықтардың Қазақстандағы бәрі дерлік қазақ тілін меңгерген. Осы процесті әрі қарай енді тездету үшін өзінің мамандығына сәйкес қазақ тілін міндетті түрде білетін жаңа лауазымдардың тізімін жасауымыз керек. Қазақ тілі тест тапсырғанда жоғарғы оқу орнына балы есептелетін міндетті пән болу керек. Қазақ тілін қазақтың өзі құрметтеуі керек.